Үндістан күндері фестиваліне қош келдіңіздер. Adarniya Atithi, Priya Shikshakon और छात्रों, Al-Farabi Kazakh राष्ट्रीय विश्वविद्यालय के ओरिएंटल स्टडी संकाय में भारतीय संस्कृत के त्योहार में आपका सौतरी अख्तियार मोहतरम जी को स्वागत शब्द दिया जा रहा है। Аса мәртебелі қонақтар, құрметті ұстаздар, біздің студенттеріміз, сіздермен бүгін үлкен бір шарада тағы да жүздесіп отырмыз. Кім отырады? Adarniya Beykhmamon, Azerbaycan, हमारे faculty में आपका स्वागत है। Hindi. Mehendi is derived from the Sanskrit word Mendhika. The use of mehendi and turmeric is described in the earliest Hindu Vedic ritual books. Үйге жеткенше түсіп қалатын шығар ма? Иә, өзі түсіп. Қолым менің кетті ғой тағы жерге. Құрметті қонақтар, сайыстың нәтижесін और विशेष रूप से मैं मिसेस जौहरी, айдана, Мервард, इन सब का धन्यवाद करना चाहता हूँ। Хинди – это древняя индийская традиция, казахша айтқанда ырым, жақсы ырым. Незамужним девушкам желают выйти замуж, замужним дамам желают благополучия. Обычно перед свадьбой это вот типа девичника что-то проводит. Хорошо.